Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, мен Хамза атындағы нөмір 108-ші жалпы орта білім беретін мектептің физика пәнінің мұғалімімін. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өте қызықты. Бүгінгі сабақта сіздер электр құралдарын қалай қосылғандығына назар аударатын боласыздар. Біз тұрмыстық жағдайда өте көп деген электр құралдарын пайдаланамыз. Енді осы электр құралдарын қалай қосылғандығына бүгін сіздермен тоқталатын боламыз. Мысалға, жаңа жыл шыршасын безендіретін түрлі түсті жарық шамдарын қарастырайық. Егер осы шамдардың біреуі істен шығатын болса, күйіп қалатын болса, онда қалған шамдар жанбай қалады. Ал енді сынып бөлмесіндегі немесе үйдегі жарық шамдарына назар аударайық. Осылардың біреуі істен шығатын болса, қалғандар жанбай қала ма? Енді осы екі жағдайдың осы жаңа жыл шыршасын безендіретін түрлі түсті жарық шамдары және де осы бөлмедегі жарық шамдарының қандай өзгешелігі бар? Бүгінгі тақырыпта осы екі жағдайды жеке-жеке қарастыратын боламыз. Алдымен біз жаңа жыл шыршасын безендіретін түрлі түсті жарық шамдарына тоқталайық. Шамдар сымдар арқылы өзара бір-біріне жалғанып қосылған. Бір-біріне былай жалғанып қосылған. Мұндай жалғауды біз тізбектей жалғау деп атаймыз. Ал тұрмыстық жағдайда қолданылатын шамдардың қосылуы бұл параллель жалғауға мысал болады. Яғни бұндай жалғау параллель жалғау. Яғни бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы өткізгіштерді тізбектей және параллель жалғау. Ең алдымен біз өткізгіштерді тізбектей жалғауға тоқталайық. Суреттен көрініп тұрғандай, тізбектей жалғау кезінде бірінші өткізгіштің соңы екінші өткізгіштің басына жалғанады. Яғни бізде мынау бірінші шам, мынау екінші шам, мынау бірінші өткізгіштің соңы екінші өткізгіштің басына жалғанып тұр. Мұндай жалғауды біз тізбектей жалғау деп айтамыз. Егер бірінші өткізгіштің соңы екінші өткізгіштің басына жалғанатын болса, мұндай жалғау тізбектей жалғау деп аталады. Егер де мынау екінші шамның соңына үшінші шамның басын жалғайтын болсақ, бұл да тізбектей жалғау, яғни ол кезде үш шамды біз тізбектей қосқан болып есептелеміз. Оған тағы төртінші шамды, бесінші шамды ары қарай жалғастыра беруге болады. Тізбектей жалғау кезінде тоқ күшіне тоқталайық. Тәжірибе барысында анықталғандай, тізбектің кез келген бөлігінде тізбектей жалғаған кезде тоқ күшінің мәні бірдей болады. Мысалы, резисторларға қарайтын болсақ, бұл жерде үш резистор қалай жалғанған? Тізбектей жалғанған. Дұрыс па? Егер де бірінші резистордың кедергісі R1 деп алатын болсақ, екінші резистордың кедергісі R2, үшінші резистордың кедергісі R3. Сонда бірінші резистордың соңына екінші резистордың басы жалғанып тұр. Ал екінші резистордың соңына үшінші резистордың басы жалғанып тұр. Яғни бұл жалғау тізбектей жалғау болып табылады. Ал енді келесі схемаға қарайтын болсақ, бұл жерде 3 резистор жалғанып тұр. Ал енді бұлар қалай жалғанған? Параллель ма, әлде тізбектей ма? Ол үшін біз мынау жердегі полюстерді былай ажырататын болсақ, егер мынау минус жағынан ұстап, былай қарай ажыратып жіберетін болсам, онда екінші суретте дәл мынау бірінші суреттегі сияқты болып қалады. Яғни бұлар да тізбектей жалғанған. 3 резистор қалай жалғанып тұр? Бұл жерде тізбектей жалғанып тұр. Егер бірінші резистрда ток күшіміз I1 дейтін болсақ, екінші резистрда I2, үшінші резистрда ток күші I3. Тізбектей жалғаған кезде тізбектің кез келген бөлігінде өтетін токтың шамасы бірдей болады. Сонда бірінші өткізгіштен өтетін ток пен екінші және үшінші өткізгіштегі токтардың шамасы барлығында бірдей. Сонда біз былай жазуымызға болады. Тізбектей жалғаған кезде I1 тең болады I2-ге, тең болады I3-ке. Яғни тізбектей жалғаған кезде тізбектің кез келген бөліміндегі өтетін токтың шамасы бірдей болады. Егер осыған біз тағы да төртінші резисторды былай жалғайтын болсақ, онда тең болады I4-ке. Тізбектей жалғаған кезде токтың мәні барлығында бірдей болады.
өткізгіштерді тізбектеп алған кезде тоқ күші бірдей болады. Сондықтан да жаңа жыл шыршасын безендіретін түрлі түсті жарық шамдары олар тізбектей жалғанған. Егер де осы шамдардың біреуі істен шығатын болса, олардың қалғандары да жанбай қалады. Тізбектей жалғанған болғандықтан біреуі күйіп қалатын болса, қалғандары да жанбай қалады. Мына суретке мән беретін болсақ, бұл жерде тоқ көзі, кілт, одан кейін 3 амперметр көрсетілген. Және де бізде 2 шам. Егер де осының схемасын салатын болсақ, мынау бізде плюс, мынау минус, яғни мынау батареяның белгіленуі, солай ма? Так, мынау кілт, кілтті біз былай саламыз. Сонда былай жалғадық. Өткізгіш сымдары міне, одан кейін кілттен былай келді. Неге жалғадық? Амперметрге жалғадық. Амперметрді біз былай саламыз. Одан кейін амперметрден кейін біз шамдарға жалғадық. Бірінші шам, одан кейін тағы амперметрге жалғадық. Одан кейін тағы да екінші шамға былай жалғадық. Одан кейін келесі мына жерде тағы бір амперметр бар. Былай жалғанып тұрмайық. Яғни осы берілген тізбекті біз қазір схемада салдық. Енді қарайтын болсақ, бұл жерде амперметрлердің көрсетуі барлығында бірдей. Мына жерде қарайтын болсаңыздар, бірінші амперметр қаншаны көрсетіп тұрса, екінші амперметрдің көрсетуі де дәл сондай болып тұр. Ал үшінші амперметрдің көрсетуі ол да дәл сондай. Яғни үш амперметрдің көрсетуі барлығында бірдей. Неліктен? Өткені мына жерде 2 шам қалай жалғанып тұр? Тізбектей жалғанып тұр. Яғни тізбектей жалғанған кезде өткізгіштің барлық бөлігінде тоқ күші бірдей болады. Ал енді тізбектей жалғау кезінде күйінуге тоқталайық. Бірінші өткізгіштегі кернеуді біз U1 дейтін болсақ, екінші өткізгіштегі кернеу U2, үшінші өткізгіштегі кернеу U3. Бұл жерде 3 кернеу тізбектей жалғанып тұр. Тізбектей жалғанған кезде жалпы кернеу әр өткізгішке келетін кернеулердің қосындысына тең болады. Яғни осы өткізгіштердің жалпы кернеуін табу үшін бұл жалпы әр өткізгішке келетін кернеулердің қосындысын табуым керек. Сонда бірінші өткізгішке келетін кернеу U1, қосылған U2, қосылған U3. Сонда әр өткізгішке келетін кернеулердің қосындысын табатын болсам, мен осы тізбектегі жалпы кернеуді табуыма болады. Яғни жалпы кернеу дегеніміз өткізгіштер тізбектей жалғанған кезде жалпы кернеу әр өткізгіштің кернеулерінің қосындысына тең болады. Осы есте сақтап қояйық. Тізбекте жалған кезде әр өткізгішке келетін кернеудің қосындысы жалпы кернеуге тең болады. Ал енді тізбекте жалған кезінде өткізгіштің жалпы кедергісі. Яғни бұл жерде 3 өткізгіш, бірінші өткізгіш, бізде мынау екінші және үшінші өткізгіш. Олардың кедергілері R1, R2, R3. Бұл жерде өткізгіштің жалпы кедергісін тапқан кезде жалпы кедергі әр өткізгіштің кедергілерінің қосындысына тең болады. Сонда R жалпы тең болады. Әр өткізгіштің кедергілерінің қосындысына тең болады. Бұл жерде 3 өткізгіш. Сондықтан да осы 3 өткізгіштің кедергісін қосатын болсақ, бізде тізбектің жалпы кедергісі келіп шығады. Тізбекте жалғау барысында өткізгіштің жалпы кедергісі өткізгіштердің әр қайсыларының кедергілерінің қосындысына тең. Ал енді өткізгіштерді параллель қосуға тоқталайық. Біз бағана айтып кеттік, тұрмыстық жағдайда қолданылатын шамдардың қосылуы тек қана шамдар ғана емес, тұрмыста қолданылатын барлық электр тоғының тұтынатын құралдардың барлығы параллель жалғанған. Параллель жалғау кезіне тоқ күшіне тоқталатын болсақ, суреттен көрініп тұрғандай, бұл жерде өткізгіштер өзара параллель жалғанып тұр.
Biz birinci sürekli karayık. Birinci sürekli mi? Yer bir jene erilikli iki rejistr kalay jalantır, paralel jalantır. Al mana ikinci sürekli bu jerde üçkeylere körsetilgen. Üçkeylere mana R1, R2, R3. Olar üçüde bir-birine paralel jalantır. Paralel jalanğan kezde eğer de bir şam isten çıkatın bolsa, özgeleri sol kalpında jalan tura beredi. Ötkeni mana sürekli karayatın bolsanızlar, mana tok kilovatre, mana jer plus, mana jer minus, son tok keldi, sonra A nüktesine kelgenden keyin ol tok bulay karay ketedi. Ya R2 rezistor arqalı ötedi. Odan keyin bulay karay R1 rezistor arqalı ötedi. Sonra eğer misal R2 rezistor içten çıkatın bolsa, tok tek qana mana R1 rezistor arqalı qana ötedi. Yani mana şam jalan tura beredi. Eğer şam bolatın bolsa, yani eğer de paralel qosulğan bolsa, onda biri üstten çıkan kezde kalanları jalan tura beredi. Oqushlar endi osı süretten körünüp turgandai, ötkizgichtin uçtarı, barlıq ötkizgichtin uçtarı bir tüyünge jalan tur, bası bir tüyünge jalan tur, A tüyün deyip bolsak, al soñu ikinci tüyünge jalan tur. Al endi paralel jalan kezinde tok küşünün формуласына токтолатын болсак, тизбектеги жалпы ток күчү параллел жалган кезде өткүчтөрдөгү ток күчтөрүнүн кошумчасына тең болот. Мисалы, мына жерден бизде I ток бара жатат дейик. Сонда I ток мына A түйүнүнө жеткенден кийин ал ток 2 бөлүнөт го. Сонда R2 резистор аркылуу бизде I2 ток өтөт. Ал мына R1 резистор аркылуу I1 ток өтөт. Sonra osu tizbikteki jalpı tok küşünü tabu üçin men osu iki ötkizgichten ötetin tok küşlerini kosatın bolsam onda jalpı tok küş kep çıkat. Sonra I teng bolot I1 kosulgan I2. Mana birinci suratte bizge iki ötkizgich berilgene ekeu paralel jalanıp tur sondukton da I1 kosulgan I2 deп жазам. Ал эгер де өткүзгүчтөрдүн саны 3-төө, 4-төө болатын болсо биз аны калай жазганыбызга болот. I teng I1 kosulgan I2 kosulgan I3 osulay I2'ге дейін жалғастырып жазуымызға болады. Ал енді параллель жалғау кезінде кернеуге тоқталатын болсақ, бұл жерде өткізгіштердің ұштары бір нүктеге жалғанып тұр. Сонда A нүктесіндегі потенциалды фибр дейтін болсақ, ал B нүктесіндегі потенциал ол φ2. Ал егер мысалы осыған тағы бір басқа бір өткізгішті байлайтын болсақ, онда өткізгіштердің ұштары жалғанып тұрған фибр мен фи2 потенциалдары өзгермейді. Егер потенциалдары өзгермейтін болса, параллель жалғанған кезде өткізгіштердегі кернеу өзара тең болады. Яғни бірінші өткізгіштегі кернеу бізде U1 болатын болса, екінші өткізгіштегі кернеу U2. Параллель жалған кезде кернеулер барлығында бірдей, сонда жалпы кернеу барлығында бірдей болады. Бұл жерде мысалы екінші суретте 3 өткізгіш көрсетілген, бұл жерде де кернеулер барлығында бірдей болады. Параллель жалған кезде жалпы кернеу келесі өрнек анықталады. 1 бөлінген R жалпы тең болады. 1 бөлінген R1 қосылған 1 бөлінген R2. Яғни жалпы кернеудің кері шамасы әрбір өткізгіштегі кернеулердің кері шамаларының қосындысына тең болады.